Әлемді әбігерге салған пандемия кезінде төлірна экраннан біршама бағдарламалар көрерменге жол тартты. Соның бірі дәргер сағат хабары. Күрделі кезеңде көрмеулі мәселелерді көтерген телеуінім аптасына 5 күн 1 сағаттан эфирге шықты. Медицина мамандарымен Бұқар арасында байланс орнатып, саналуан сауалдарға жауап іздеді. Бір антибиотикті пайдалануға болады дейді, бір дәрігерлер болмайды дейді. Осыған нақты кеңесіңізді айтсаңыз. Кешеден бастап температурам өшіп түсіп жатыр, 38-40. Мен кімге көрінуім, кімді шақыра аламын? Қазір паника бар, карантинге жауып қалып тұр. Проверкен врачтарымызда жоқ. Иә, шілдеде шідері шешілген аттай ауру асқынды. Біреу иіс сезбеді, біреу дәм сезбеді. Ауруханалар лық толғасын ауырғандардың басым бөлігі үй жағдайында ем қабылдауға мәжбүр болды. Бар барынша, жоқ әлінше әрекет етті. Бірі имбир ішті, өзгесі құйрық май көмектеседі деді. Жалған ақпараттың желдей ескені сонша, халық ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін ажыратудан қалды. Осы тұста жергілікті билікпен төлірна бірігіп, дәрігер сағаты жобасын қолға алды. Мақсат ел тұрғындарына, әсіресе Шалғай ауыл аймақтағы көрерменге күрделі ахуалға байланысты күнделікті медициналық кеңес беру еді. Халықты үрей билеген кезеңді өткердік қой. Сол кезде мынау әлеуметтік желіде түрлі ақпараттар толассыз шығып жатты. Оның ішінде жалған ақпарат, шынайы ақпарат. Осының да аражігін ажырата алмай халық бір қиналған сәттері болды. Қай дәрігердің көмегіне сүйенерін, және қандай дәріні ішуін, және оның белгілері, жалпы оның дәріні ауруды қоздырып алмаудың бір жолдарын көрсету мақсатында осы дәрігерлермен тікелей сұхбат ұйымдастырылып отырды күнделікті. 50 минут барысында емдом шаралары туралы түрлі ақпараттар айтылды. Ұзын ырғасына тоқталсақ, 2 ай ішінде хабарға тікелей эфир телефоны арқылы 712, WhatsApp әлеуметтік желісінен 387 сұрақ және 109 бейне сауал келіп түсті. Аймақтың білікті 42 дәрігері Бұқара тарапынан қойылған барлық сұрақтарға жауап беріп, үй жағдайында ем алудың ерекше жолдарын көрсетті. Сондай-ақ коронавирус инфекциясымен өзге де аурулардан сақтану жолдары, емделу тәсілдері туралы нұсқаулықтар берді. Тек біздің өңір деп айтуға болмайды. Бұл жерде Қарағанды облысынан, мынау Ақтөбе облысынан, Түркістан облысынан мынау науқастанып жатқан азаматтар хабарласып, осы дәрігердің, біздің өңірдің дәрігерлерінің тарапынан өздеріне кеңес алған, алғыстарын жаудырған кездерде болды, көп болды. Иә, хабар күңіренген көп кәрінің, дерттен деген көп зарлының көз жасын сүртті. Қазір шүкір, жағдай тұрақталды. Елдің ауырғаны азайып, сауыққаны көбейді. Провизорлық стационарға айналған орталықтар жабылды. Әрине, бұл бәрі бітті деген сөз емес. Күресу керек, сақтық сақталуы тиіс. Дәрігер сағат хабары бұл бағыттағы жұмысын әлі де жалғастыратын болады. Естеріңізге сала кетейік, ақпараттық өнім апта сайын сейсенбі жұма күндері сағат 20:00-де тікелей эфирге шығады. Бекзат Есқалиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.